Ығдыр қаласы жайлы ешбіріңіз естімеген боларсыздар. 80 мыңға жуық тұрғыны бар бұл қала бүкіл түрік қоғамын өзіне қаратқан болатын. Бұған себеп 18 жастағы Алейна Аққүл есімді бойжеткен. Нақтырақ оның өлімі. Аталмыш істі тергеу барысы жиіркенішті әрі сорақы жайттардың бетін ашты. Нәтижесінде бүкіл ел аумағында қыз-келіншектер шерулерге шығып, үлкен резонанс туғаны бар. Бұл 160-шы қылмыстық іс. Түркия. Көпқабатты үйдің ауласында 18 жастағы қыздың мәйітіне тап болған тұрғындар дереу полицияға хабарласады. Анықталғандай, марқұм Алейна Аққүл деген бойжеткен. Нышандарға қарасақ, ол 5-ші қабаттағы жалдамалы пәтерінен секіріп кеткенге ұқсайды. Нәтижесінде пәтерге кірген сақшылар бұл тұжырымды растайтын дәйекке тап болды. Марқұм қыз қоштасу хатын тастап кеткен екен. Әлгі хатында ол өмірден шаршағанын және өзінен жиіркенетінін айтқан. Сондай-ақ, өліміне әлдебір Гөкхан арғынды айыптайтынын жазып кеткен. Сақшылар дереу марқұмның жақындары мен құрбыларын тауып, жауапқа ала бастайды. Алайда ешбірі Гөкхан арғын деген адамды танымайтынын мәлімдейді. Десек те, Гөкхан есімі таныс болмаса да, оларға арғын деген фамилия таныс болып шықты. Айтуларынша, марқұмның жігітінің есімі Гөктүрік, ал фамилиясы арғын. Бір сағат ішінде Гөкхан мен Гөктүріктің жеке бастары толық анықталды. 19 жастағы Гөктүрік арғын марқұм Алейнаның жігіті болып шықты. Ал Гөкхан болса, Гөктүріктің әкесі. Бірнеше сағаттан кейін құрықталып, бөлімшеге жеткізілген әкесі мен ұлы бастапқыда түк түсінбей аңтарылғандары бар. Ал Алейнаның қоштасу хаты жайлы естігенде тіпті абдырап қалады. Бірінші болып жауап қалынған Гөктүрік сүйіктісінің хатындағы айыптауды қисынсыз дейді. Айтуынша, Алейна мен оның әкесі ешқашан араласпаған. Ал Гөкхан болса, не айтарын білмей басы дал болып отыр. Мәлімдеуінше, марқұм қызды өмірінде 2-3 рет қана көрген. Оның өзінде олымен бірге болған кезде ғана, яғни қарым-қатынастары өзара амандасудан әрі аспаған екен. Жеге танымайды, тек олының сүйіктісі ретінде білетінін айтады. Демек, марқұмның қоштасу хаты бос сандырақ болып тұр. Нәтижесінде Гөкхан мен Гөктүрік босатылып, өз жөндерімен жіберілді. Бір жастағы Гөктүрік арғын қаладағы беделді бизнесмен. Үйленген екі ұлы бар. Үлкені Гөктүрік. Бірнеше құрылыс компанияларының қожайыны. Өңірдегі көптеген маңызды құрылыс нысандарының салынуына жауапты. Яғни бәсекелестері өте көп. Арасында қылмыс әлеміне етене жақындары да жоқ емес. Бойжеткеннің өлімі сол бәсекелестердің құйтырқы әрекеті болуы әбден мүмкін. Бәлкім осылайша Гөкханның компаниясын нарықтан ығыстырғысы келген болар. Яғни бойжеткеннің өлімі өзіне қол жұмсау емес, қасақана қылмыс болуы мүмкін. Тергеушілерде осындай тұжырым пайда болды. Сөйтіп марқұм қыздың әлжелідегі парақшалары және ұялы телефондағы хат алмасулары тексеріле бастады. Нәтижесінде сұмдық деректер табылғаны бар. Мессенджердегі хаттар арасынан марқұмның интимді фото-видеолары анықталды. Әлгі фото-видеоларда Алейна және жігіті Гөктүрік. Ал фото-видеоларды жіберген жігіті емес, жігітінің әкесі Гөкхан болып шықты. Видеолардан бөлек, бірталай жазған хаттары да бар. Яғни ол болашақ келінін бопсалап, аталмыш видеоларды ғаламторда тарататынын айтып қорқытып жүріпті. Ал таралмаған қаласа, өзімен жыныстық қатынасқа түсуін талап еткен. Берген жауаптарына үңілсек, қыз келісім берген. Алайда қалауын алған болашақ қайыната бопсалауын үдете түсіпті. Ол Алейнаны біресе қонақ үйге, біресе өзінің жұмыс орнына шақырған. Осылайша кем дегенде 5 рет жыныстық қатынасқа түскенге ұқсайды. Енді тергеушілерге бәрі түсінікті болды. Бойжеткеннің өліміне Гөкханның бәсекелестерінің қатысы жоқ. Сорақы әрі жиіркенішті дәйектердің беті ашылған соң 8 күннен кейін Гөкхан арғын дереу құрықталды. Үстінен зорлау, бопсалау және өзіне қол жұмсауға итермелеген үшін іс қозғалып, жауап қалына бастады. Гөкхан бастапқыда марқұммен жыныстық қатынастардың болғанын жоққа шығарды. Алайда телефоннан табылған дәйектермен танысқан соң,
кінәсін мойындайды. Бірақ жартылай ғана. Айтуынша, Алейна мен араларында шынайы сезім болған. Жыныстық қатынасқа бопсалау мен емес, өз еркімен көнген көрінеді. Есесіне, ол бой жеткенге қымбат сыйлықтар және көп көлемде ақша беретін болыпты. Дегенмен, олы және әкесімен көңіл қосқан бойжеткен, екеуінің бірін таңдай алмай, күйзеліске түсіп жүрген. Яғни сүйіктісінің әкесімен қосылып жүрген үшін өзін айыптап, өзіне қол жұмсаған дейді. Десекте, хаттар бопсалауды растап тұр. Бұрын соңды мұндайды көрмеген түрік сақшылары абдырағандары анық. Көп ұзамай, аталмыш оқиға журналистерге мәлім болып, қала аумағында дау көтеріле бастады. Себебі ұлының үйленгелі жүрген сүйіктісімен қосылу, қанша дегенімен сұмдықтың сұмдығы. Бірнеше күннен кейін, бұл жайлы республикалық басылымдар мен телеарналар хабарлай жөнелді. Нәтижесінде үлкен резонанс туып, елдің әр түкпірінде шерулерге шыққан қыз-келіншектер әділдікті талап ете бастайды. Сондай-ақ, аталмыш мәселе елдің мәжілісінде талқыланып, Алейнаның ісі министрліктің жіті назарына өткені бар. Сондықтан Көкхан Арғынның өзін қорғауға жалдаған қымбат адвокаттарының мәнісі болмай қалды. Өзінің кем дегенде бопсалау бабы бойынша қамалатынын түсінген ол, ақыры мойындау жауаптарын бере бастады. Айтуынша, Алейнаның интимді видеолары шамамен бір жыл бұрын қолына түскен. Күндердің бір күні олының телефонын алып тексермек болған ол, аталмыш фото-видеоларға тап болған екен. Сөйтіп бірден өзінің телефонына аударып алған. Алейна өте сұлу қыз. Ал видеолардағы жалаңаш күйін көрген ол, бойжеткенді ессіз ұнатып қалыпты. Сөйтіп бір аптадай не істерін білмей, басы қатып жүрген. Нәтижесінде нәпсісін тия алмай, сұрқия әрекетке баруды жөн көріпті. Ол Алейнаға әлгі видеоларды жіберіп, өзінің жұмыс орнына келуін талап етеді. Әйтпесе аталмыш ұятсыз видеоларды әкесіне жіберетіндігін айтқан. Сөйтіп алғашқы шыныстық қатынас Көкханның кабинетінде болыпты. Сосын араға ай салып, қонақ үйде кездескен екен. Көкхан әр кездесудің соңғы екенін айтып уәде берсе дағы, араны ашылып, бойжеткенді қайта-қайта қорлап келген. Осылайша бас-аяғы 5-6 рет зорлаған. Анықталғандай, Алейна мерт болған күні бірнеше сағат бұрын қонақ үйде бірге болған екен. Айтуынша, соңғы кездесудегі жыныстық қатынастан кейін Алейна бұдан былай шыдай алмайтынын айтып жылаған екен. Алайда Гүкхан оны жұбатып, таксиге отырғызып жіберген. Нәтижесінде бірнеше сағаттан кейін Алейна 5-ші қабаттан секіріп кетеді. Сот барысында Гүкхан Арғын бопсалауды толық мойындап, зорлаудың болмағанын мәлімдейді. Айтуынша, Алейна онымен өз еркімен болған. Сондықтан өзіне қол жұмсауына қатысы жоқтығын айтумен әлек болды. Мәлімдеуінше, жігітінің көзіне шөп салып жүргені жанына батып, өзін кінәлау сезімі азаптағаннан 5-ші қабаттан секіріп кеткен. Алайда сот ешкім күтпеген шешім шығарды. Айыпталушы барлық тағылған баптар бойынша айыпты деп танылып, өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Сондай-ақ, марқұмның жанұясына 10.000 лир, яғни $500 өтемақы төлеуі тиіс деп бекітілді. Сот отырысы аяқталуға таяғанда, Гүкхан Арғынға соңғы сөз берілді. Алайда ол сөйлеуден үзілді-кесілді бас тартты. Ал қорғаушысы болса, байбалам шығарып, клиенті қоғамдық пікірдің құрбаны болғанын мәлімдейді. Десекте, сөз беруді сұраған баласы Гүктүрік Арғын сот залында оны балағаттап, бұдан былай әкесінің жоқ екенін айтқан. Арнаға жазылуды ұмытпағайсыздар. Абай болайық.